Шымкенттік тұрғын заңсыз ойын ұйымдастырып, бір айда 15 миллион теңге қаражат тапқан. Күдікті TikTok әлеуметтік желісі арқылы тренинг шамай ойнатқаны белгілі болды. 1995 жылғы азамат онлайн бизнесті тікелей эфирде жүргізген. Ол үшін 4 аккаунт ашқан. Қазір азаматқа қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Шымкентте TikTok әлеуметтік желісі арқылы заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру факті анықталды. Оқиға орнын тексеру барысында ойын карталары, ойыншылардың есімдері көрсетілген тізім айғақты заттар ретінде тәркіленіп алынды. Ұялы телефонда орнатылған банк қосымшасына талдау жасау барысында соңғы бір ай ішінде жалпы ақша қаражатының айналымы 15 миллион теңге болған анықталды. Бұзушылықтың мән-жайы анықталуда, қылмыстық процесстік кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды.